Бәне сәлем, елде тараған бірнеше видеоны шолып шықсақ, біріншісі міне Жамбыл облысы әкімі Бердібек Сапарбаев сөйлеген кезде үлілі тұрған герб құлаған видео шықты. Сол сәттен үзінді көрсек. Біріншіден... Алса шын ол, мына жерде... Енді жүріп Дастан Әбілдаев секілді, жайғана герб емес, еліміз құлап қалғанын белгісі бұл дейді. Ал Қанат Сүлейменов елдегі бардақтан ұлттық рәміздер де шаршаған шығар деп әзілдеген екен. Екінші видео боранның арасында адасқан көліктерге жол көрсетіп, қалаға дейін 2 шақырым жүгірген Қостанай полиция қызметкерінің видеосы пайда болды. Онда көрсек. Огромную благодарность выражаю сотрудникам полиции, вот таким вот, которые бегут перед машинами, перед колонной, показывают дорогу, как до города доехать. Буран ужасный, дорогу не видно. Елде көбі Айнур Айдолда сияқты, полицияда адамдар үшін қызмет еткісі келетін жастардың жұмыс істей бастағаны қуантады деп отыр. Айда Әлжанова да осындай полиция қызметкерлері көбірек болса екен депті. Үшіншісіне көшсек, Тараз қаласында дауыл болып, көпқабатты үйлердің шатыры жерге құлаған видео пайда болды. Жұрт онда талқылаған екен, алдымен үзінді көріп алайық. Кісілер мына 16-шы домның крышасы ұшып, 14-шы домның алдында машиналарды жауып қалды. Машиналарыңызды абайлаңыздар, ар жақта бәрі машиналарын ары қарай алып қашып жатыр. Міне Мүсілім Әлиев, соңғы жылдар жаңадан салынған үйлер қит еткен желге қирап қала беретін болыпты деп жазады. Ал Нұрилла Рахым, бастысы адамдар аман болсын деген екен. Сонымен менде бүгінге осы, азаттықтың желдегі парақтарына жазылыңыздар, лайк басып, пікір қалдырыңыздар. Келесі кездескенше.